Қаламызда үшінші рет TEDx Семей қалқаралық конференциясы өтті. TED Global дүниежүзілік ұйымымен лицензияланған шара түрлі салаларда жетістіктерге қол жеткізіп жүрген жас қазақстандықтардың өзара тәжірибе алмасуына бағытталған. Айта кетерлігі, Семей мұндай деңгейдегі конференция өткізіп отырған үшінші қала. Шараға қала әкімі Ермак Сәлімов қатысты. Белсенді жастардың командасы жыл сайын осындай кездесулер өткізеді. Онда табысты спикерлер конференция қатысушыларымен өз тәжірибелерімен бөліседі. Атап өтерлігі, Семей аталмыш шараны Қазақстанда өткізуге лицензиясы бар үшінші қала. Биыл шаһарымызда TEDx үшінші рет өткізілді. Бұл формат спикерлердің көпшілікпен еркін пікір алмасуымен ерекшеленеді, дейді ұйымдастырушылар. Идея TEDx Семей заключается в TEDx конференциясын Семейде өткізу туралы ой біздің қоғамға лайықты түрде жеткізіліп, жүзеге асуымен қорытындыланды. Бұл жиынды өткізу үшін біз TED Global-дан арнайы лицензия аламыз. Мұндай конференциялар бүкіл әлем бойынша өткізіледі. Ал Қазақстанда Астанамыз бен Алматыда өтеді. Семей конференцияға лицензия алған үшінші қала. Семейде өткен жастар форумы Invest in You деп аталды. Кездесуде кеңінен танылған түрлі жобалардың авторлары сөз сөйлеп, қатысушыларға жұмыстарының тиімді тұстары туралы ақпарат берді. Олардың айтуынша, мақсатқа жету үшін ең алдымен құлшыныс танытып, шығармашылық тұрғыда ойлай білу қажет. Конференция барысында арнайы шақырылған 11 спикер семейлік жастармен табысқа жетудің құпияларымен бөлісіп, түрлі тақырыптарды талқылады. Еліміздегі ең үздік спикерлер өзін өзі қалай дамыту керек, білім, болашақ, даму, адам өмірі мен қоғамдастық өмірін қалайша жеңілдетеміз деген тақырыптарда өздерінің ой пікірлерімен бөлісетін болады. Бүгінгі шарамызға 300-ден аса қатысушы көрермен келіп отыр. Бұл өте қуантарлық жағдай. Бұл шараның негізгі мақсаты жастарға мотивация беру, жастарға өзіне деген, өзінің келешегіне деген сенім ұялату бойларында, және жастарды қандай да бір қоғамдастық өмірін жеңілдететін мықты идеялармен байыту. Ұйымдастырушылар мұндай конференциялардың семейлік жастарды сапалы білім алуға ынталандырып, жаңа бастамаларға қанаттандырады деген сенімде. Арсқұмат Васва, Қуаныш Смағұлов, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.